Панировкаға орнатылған өте дәмді тауық етінен рулет дайындаймыз. YouTube каналыма тіркеліп, қоңырау шалып басып, сөйтіп тыңдап қойыңыздар. Тауықтың төсетін осылай екіге бөлеміз. Пышақпен осылай кесіп шығамыз. Пешевой пленкамен жақсылап 2-3 қайтада осылай орап. Ет жаншуға арналған осындай балғамен екі жағын осылай ұрғылап шығамыз. Жаншылыған тауық етін енді маринаттаймыз, оған паприка, куркума, тұз, қара бұрыш және грильге арналған приправаны араластырып осылай тауықтың үстіне сеуіп шығамыз. Дәмдеуіштерді сеуіп болғаннан кейін күнбағыс майындағы сарымсақты жағып шығамыз. Аздап сұйық май құйып, еттің барлық жеріне тигізіп осылай жағып шығамыз. 30-40 минуттай маринаттаймыз. Маринатталып болғасын арасына қосатын салмасын дайындаймыз. Моцарелла ірімшігін осылай турап шығамыз. Қызанақты кубиктеп осылай тураймыз. Тауық етінің үстіне қызанақты, моцарелла ірімшігін және шпинатты қойып шығамыз. Тығыздап осылай ораймыз. Шет жағын бітеу керек, ашылып кетпеу керек. Орап болғаннан кейін ұнға аунатамыз. Кейін оны жұмыртқаға аунатамыз. Жұмыртқаға аунатып болғасын, панировочный сухариға осындай оранжевый түріне аунаттым. Видеодағыдай етіп, бәрін осылай жасап шығамыз. Осылай орағаннан кейін шеттерін тығыздап, ұнға аунатып, одан кейін жұмыртқаға, одан кейін оранжевый осындай панировочный сухариға аунатамыз. Рулеттің шеттерін жақсылап ораймыз, ашылып кетпеуі керек. Алдын ала қызып тұрған пеште 200 градуста шамамен жарты сағаттай пісіріп аламыз. Өз пешіңіздің ыңғайына қарайсыздар. Не біздің тауық етінен рулетіміз пісті. Бұл рулетті ақ соуспен ұсынсаңыздар болады. Видео ұнаса достарыңызға поделиться етіп, лайк басып, пікір қалдырып қойыңыздар. Арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қойыңыздар. Келесі видеода кездескенше, астарыңыз дәмді болсын.